Бұтым айырылды ғой сен, жынды ма? Қашан боласың босай? Түсірдің ба? Ойбай, саным ауырып қалды ғой. Я, екі бөлме, екінші этаждан, не айтатынымды білмеймін. Екінші этаждан үш бөлмелі пәтер, бағасы деген суперский баға. Еще тап таза, ішін қарасаң, бәрі дайын. Келесің де отыра қаласың ғой. Мына көріп жатқанымыз пәтердің жатын бөлмесі, көрсетіп көрсетіп шық, резко резко. Мына жағында балконы бар. Мына жақта екінші жатын бөлмесі. Так, мына жақта, міне, кладовка бар, төсек төсек анау мынау. Кейде балдардан тығылатын болсаң, өзің де кіріп жұмыстарыңды істеп аласың. Мына кіре берші, жаңа көрдіңіздер. Ваннасын қарашы, жаңа ваннасын көрсетші. Мына қараса, полный кафель, аппақ кафельмен әдемілеп істеп қойған. Ас бөлмесі әп әжептәуір үлкен ас бөлме. Нормально вроде. Бағасы деген енді суперский баға. Енді хабарласыңыздар. Е, келе, қайттан жаңа неге тұр? Қалай істедің жаңа?